Біз осы алдағы 2 күнді нағыз дайындыққа жұмсайтын боламыз. Яғни одан кейінгі 3 күнді сатамыз ғой. Бұл жерде миссия, суперсила, әрқайсының адамның суперсиласы бар. Каздевті қалай жасау керек, қалай рилстарды түсіру керек, өнімді жүйелеу керек, стористарды қалай жүргізу керек, позиционирование, қалай дұрыс позиционирование жасау керек, өзіңнің ғана клиенттеріңді табу үшін дегенде бізде 2 Жамбыл мырза мен Жанерке ханым полный өздерінің нелермен бөлісетін болады, тәжірибелермен бөлісетін болады, жеке-жеке отырып жұмыс жасайтын болады, яғни максимально экспертті ашу. Осы техникалар арқылы олар алдағы 3 күнде ақша тауып бастайды. Баршаңызға ассалам алейкум. Бүгін Upgrade Reality жобасының 3-ші күні. Кешегі күнге қысқаша тоқталатын болсақ, кеше ханымдар барлық сабақтарды аяқтап, өздерінің виш-листіндағы заттарды визуализация жасауға барған болатын. Бүгінгі күнге келетін болсақ, бүгін 3-ші күнде Жамбыл мырза сабақ өтетін болады. Миссия, продукт жайлы до обеда теория, после обеда нақты әрекеттерге жетелейтін прям жұмыс жасайтын болады. Өте глубокий, өзінің адамның миссиясын таптыратын сондай керемет тақырып болғалы жатыр. Барша қатысушыларға сәттілік тілейміз. Жүрген мендегі ауыр жүкті алдырып тастады. Осы білімге алып келді, өзіне жақындатып жатыр. И өзімнің сұрағанымды беріп жатыр. Қазір айттым ғой, сен жолында қызмет еткім келеді. Сол жолда келе жатыр. Именно тот путь нас сделали такой, каким мы сейчас являемся. Өте глубокий тақырыптардан кейін ханымдар бір-біріне эксперттік распаковка жасап жатыр. Процесс қазір бізде осылай болады. Осылай распаковка жасау арқылы ол кісілер өздерінің бір-бірінің суперсиласын және қай жерде эксперттігі көбірек, яғни позициясын анықтайтын болады. Она с меня всю дырку выдует. У нас все что-то скучно лишь. Имеется в виду ярких эмоций нет. Сіз көбінесе немен айналысасыз, но этого сами не замечаете, недооцениваете. Оказывается, мен өзім суперсилымды жауып тастағаным екен. Жауып тастағам, зачем? За своими обидами. Я очень долго, оказывается, не признавала. Я не хотела вытаскивать свою боль. Бүгінгі распаковка сұрақтардан глубинаға кетіп қалдым, да? Бана 2-2 кісі болдық қой. А я до этого глубина не пускала никого. Какой бы психолог не был бы, на какой бы семинар не ходила. То есть, когда у меня идет в глубину, я чувствую, что идет боль. И тоқтатсайым екен. Стоп, давайте дальше не будем копать. Я это знаю, Дим, да? Я боюсь своего страха, вот это своей боли боялась. И вот эти вопросы, они так мне зашли, они прям меня оголили, наизнанку шығарып тастады, альхамдулилля. И андай, да, сұрақтарға жауап беріп, вторая техника, когда, оказывается, я свою суть, свою суперсилу, которую наделил меня Аллах, мен жауап бергенмін. Нет, я этого недостойна, нет, я это не могу, нет, так нельзя, деген бір андай ярлықтармен өмір сүргенім екен. Гульдарина, не надо, ұят болады, не раскрывайся, нельзя, не поймут, не примут тебя, не полюбят деген андай, не, жауап тастаған, ты недостойна, ты и так сделала столько ошибок. Кешегі күн мен үшін ерекше күн болды.
видимо менің проектке келе жатқан ниетім кеше алдым да жауабын. Я вчера ушла в глубинную, и кеште подругама разбор жасадым, консультация. Она никогда не пускала себе вглубь, то есть поверхностно делаю консультацию, поверхностно решаю, и кеше прям точкасына тидім ғой. Точкасына тигенде прям жылады, она шығарып алдым. Почему так произошло? Оказывается, я сама в глубину ушла. Теперь я знаю, да, на халай глубинного, как туда дальше пробраться деген. А басна консультацияда мы только вот на поверхностно решали, человек уходил и повторно приходил. То есть человек вот так приходил, как мы бір қыз келеді консультацияға, мен енемнің проблемы қарым-қатынастан. Допустим, енемен шешіледі на консультацияда, осылай істейсің, короче. И екіншісіне келеді, күйеумен проблема, баламен проблема. То есть это не решается. Я, видимо, поверхностно только решала, помогала. Всплывали проблемы. Да. Оно корень не вытаскивали. А корень совсем глубоко кеткенде, боль совсем про другое, оказывается. Насколько важно осы проектке келуге, в первую очередь для себя. Мы же басында енді нәпсімен келеміз ғой, да, мы будем зарабатывать деньги, мы будем делать проекты, мы будем такими крутыми психологами, но нет, Алла Тағала саған керек нәрсені береді екен. Аллахым мына енді барлық адамдар ниеті жиналды осы проектте. Сол ниет бойынша прям кешегі сабақ мен үшін андай такой бомба, пушка деймін ба, күшті болды. Когда все достижимо, я хочу показывать людям, что все возможно. Прямойға кірдім. Все, хочу вот этим все делиться, потому что мен қызметке шығып жатырмын. А у меня появилась энергия. Ну, мен шештімен. Это опять шешім қабылдауға, да? То, что мен ұзағырақ шешім қабылдаймын. Я, өз уақыты келсін, күні келсін, разбор жасайтын күні келсін. Нет, я ночью написала, что мен завтра буду проводить разборы. Значит, разборға маған 5 әйел керек. Мен Аллахқа сене алмайды екенмін. То есть я говорю, что я верю, что я надеюсь на него, но, кажется, в некоторые моменты, больше на себя. Вы сказали, что вы легкие вопросы будете задавать. Мен говорила, что это мое, видите. Но я сейчас вспоминаю, я, оказывается, все время оттягивала, что ли, этот момент. И думала, что я пока что этим занимаюсь, но потом, типа, я найду, что мне нужно на самом деле. А это так, типа, ойлайтынмын. Вчера на қағаздарды толтырдық қой, супер сиыла, бәрін жазып. До меня дошло, что я, оказывается, как будто бы Аллах мне давал, вот это твой потенциал, мынау сенің жасайтын миссияң деген сияқты. А я шла против него, оған қарсылық көрсетіп, и такая, типа, я сама знаю, деген сияқты. Вы сейчас это чувствуете, да? Вы понимаете? Ну, это же хорошо. Конечно. Теперь с этой силой, с этим пониманием Аллах помогает. Иншаллах. Раушан ханым, у нее миссия психологическое и физическое оздоровление нации на основе Корана и Сунны пророка Мухаммада. А продукты это условно хиджама, пиявки, еще что-то, которое она изучает, расширяет в виде масштаба. Я за полгода получила практические знания у 8-9 устазов. Обработала эту информацию и считаю, что я еще пока не готова. Это же нечестно. На втором месте мы по разводам, практически на первом месте мы по суициду. Казахстан. Поэтому здесь не про то, чтобы спасать мир и жизнь, и людей. Это все-таки территория Бога. Но хотя бы просто быть каким-то инструментом. Чтобы было меньше разводов, и чтобы люди начали задумываться о смысле жизни. Потому что Создатель, он говорит, я дарую вам всегда облегчение. Почему я все время себя задаю себе вопрос, почему я все время утяжеляю свою жизнь, усложняю ее? Создатель меня облегчает, а я наоборот. Это о чем говорит? Это о том, что я сопротивляюсь воле Бога. И это неправильно. И когда я сопротивляюсь воле Бога, соответственно, я не выполняю его дарованную мне миссию. И вот это вчера я увидела. На самом деле понимаешь, оказывается, насколько ты много знаешь.
мы пришли сюда, что мы еще недостаточно, а просто это, оказывается, 100 книг лежат просто, да, бардачно. Он пытается всю эту структуру и в одну книжку, и чтобы мы точно одну книжку, да, и здесь и начинается уже внутри вот это вот. Мы сегодня хотели все с урока сбежать, потому что сегодня первый день прямо 3 дня было с нашей стороны, да, дай, мы сюда приходили просто потреблять, чтобы Айгерим ханым нас угадывала, да, угадай, что во мне происходит, как угадай мелодию, да, и от Джамбул Мурзада вот эти вот все знания. А вот со вчерашнего дня начинается от нас отдача. И здесь вот мы коллективно шутили сегодня, давайте сбежим с урока, особенно с этой красной комнаты, да. Вот. И сегодня будем учиться варить блюда, наверное, наши инфопродукта. То есть мы постоянно, оказывается, потребляли информацию, а именно сейчас приготовить блюдо одно, да, быть шеф-поваром этого блюда. И здесь нужно, чтобы прям, знаете, мозг хорошо работал. Баршаңызға ассалам алейкум. Бүгін реалити шоуымыздың 4-ші күні. Бүгін қатысушылар одан әрі қарай білімдерін жалғастыратын болады, упаковка, прогрев жасау бойынша, және бүгін кешегі жасаған продукттарына арнап контент, яғни продающий контент түсіретін болады. Ханымдар қазір дайындық үстінде өздерінің сценарийларын жазып жатыр экспертпен бірге. Иншаллах бүгін сол контенттің бәрін түсіріп, ертең әрі күні оларды бөлісетін боламыз. Барлық қатысушыларға сәттілік тілейміз. Мен бағана ең алғашында өзім таныстырдым. Помните? Кімнің не есінде? Мен кіммін? Заңгер дедіңіз, Шымкентский дедіңіз. Средний ребенок дедіңіз. Сосын? Апам баласы. Арғынның келіні. Қайсысы больше кімге откликается? Заңгер мне. Мен апам қызым, средний ребенокпын. Апасының қызы ерке болады. Средний ребеноктар жестокий болады. Шымкентскийлар тіл табыса алады, иә? Арғынның келіні. То, что мен де арғынның келінімін мысалға. Қараңыз, айтып жатыр, иә? Бывший заңгермін, контент продюсермін. Почему айттым, айтайын. Сіз қаншалықты өзіңізді раскрывать етсіз, ашасыз, адам өзіне жақын нәрсесін алып қалады да, именно сол үшін барады. То есть сізге очень важно личностьті айтуға. Мен апам қызы болғам, анда прогрев жазып отқан кезде кейбір жерлерінде сондайларды қосып жүру керек та. Сонда адам көріп қалады да, өзіне жақынды ұстап қалады да, ассоциация қалып қалады. Мысалы, сізден мен заңгер болып қалып қалдым. Маған сенуге болады, заңгерлер олар. Андай заңды не етеді ғой? Дейсіз. Менде де бірінші қалып қалды, у меня же муж заңгер. Вот, көрдіңіз ба? Да, көрдіңіз ба? Әркім өзіне алады да, потом кейін сізді қарап жүреді, потом продуктыңызды алатын решение қалғанда есіне түседі да, именно ол заңгер емес пе? Заңгер болған үшін ғана баруыңыз мүмкін да. Понимаете? Поэтому очень важно осындай нәрселерді ашып отыру. Мен мысалы мына жерде бармайтын едім, потому что маған сервис важнее, атмосфера важнее. Это знаете, как я люблю метафорами, да? Мы были, знаете, как конфеты на развес. Раньше же были Барбарис, Дюшес, да? Есть содержание, но нет упаковки, да? Мы продавали, вот, наверное, на развес. Что хочешь, у меня все есть. И получается, тогда ценность теряется.
А человек ценность, если не дал от себя, то он переварит на этом же уровне. Терять ценность, с вами будут потом торговаться. Да, делать или не делать вопрос встает. И поэтому очень важна, оказывается, упаковка. А мы в основном шли на содержание. Содержание тоже важно, но приходит на упаковку. Первый шаг — это упаковка. продукт жүйелеу кезде біз кәдімгідей келген ханымдардың жағдайына кіріп кеттік. Кәдімгідей жағдайына кіріп кеттік. Әрқайсысымен жеке отырып, жеке біз ойладық, алдында былай ойладық. Біз сделаем групповой, бізде дайын схемалар, дайын распечатанный заттар болды, где они сами өзі отырып жақсылап жасай алатындай. Біз бәрін ойладық та өзіміз осылай жасаймыз деп, бірақ ол нәрсеге дайын емес екен. И бұл жерде нужно было переиграть. Қалай? Жеке жұмыс жасауға. Ана жақта Жанерке өзі жұмыс жасап жатса, өзінің продуктыларды жүйелеп құрастырып берген. Ана жақта суперсиланы Жамбыл мырза ашып жатыр. Мен ана жақта психологический помощь беріп жатырмын, потому что опять күнде неттен тайып келеді. Күнде әртүрлі болып келеді. Если честно, немножко уже выжатый лимон болып жатыр мен өзімде. И мен бірге қатсам деп едім, бұл ханымдармен бірге қатысып, ақша табам, өйтем, бүйтем деп. Это все план отменяется, потому что мен в первую очередь өзімнің жұмысымды жасауым керек бұл проектте, потому что ханымдар во мне нуждаются. Төртінші күннің бірінші жартысы аяқталды. Онда мен өзім спикер болып, прогрев, упаковка жайлы тақырыптарды қозғадым. Ал қазір қатысушылар өздерінің продуктілеріне сай контент түсіретін болады. Бүгін кешке дейін сол процесте болатын боламыз. Құрметті көрермен, дәл қазір сіз ханымдардың толықтай өздері жазып және түсіріп шыққан сатуға арналған рилстарды көресіздер. Комментарийде сіздің ойыңыз бойынша кім өз өнімін жақсы сата алды және басқа да қолдау пікірлерін жазып жіберсеңіз болады. У меня практически не было денег на кусок хлеба. Был поставлен тяжелый диагноз дочери ДЦП. Мной было перенесено несколько операций и были поставлены сложные диагнозы. Я практически потеряла опору жизни и потеряла смысл. По милости Создателя произошли другие события. Я начала руководить в компаниях со штатом более 600 человек. Построила бизнес в сфере логистики. Поставила дочь на ноги, которая должна была сидеть в коляске. И решила вопрос со своим здоровьем. Я не просто исследовала это на протяжении 20 лет, но и прошла этот путь. Провела более 500 консультаций. Я убедилась, что можно жить настоящей жизнью, наполненной благами Создателя. Я могу вам показать, как это сделать. Приходите ко мне на бесплатную диагностику. Ты учитель английского? Хочешь зарабатывать от 500 тысяч тенге в онлайне, совмещая с основной работой? У меня есть решение. Я, Ажар, подготовила более 350 студентов IELTS за 4 года, зарабатываю больше 1 миллиона в месяц в онлайне и научу тебя делать то же самое, ведь у меня есть крутой инструмент. Хочешь также? Приходи ко мне на бесплатную диагностику. 1,5 месяца со мной и новая жизнь. Если у тебя трудности с отношениями с мужем, родными, коллегами, близкими, а с собой вечное недовольство, вина, сравнение, со Всевышним молчание будто не слышит, а внутри раздражение и пустота. И ты не можешь объяснить, почему так. Это надо решать. Предлагаю тебе наставничество со мной. Целых 1,5 месяца, шаг за шагом, без суеты, мы будем начинать новую жизнь. Запишись на бесплатную диагностику, мы обсудим твою ситуацию и поймем, подойдет ли тебе наставничество или нет. Поэтому пиши в комментариях «Новая жизнь» и записывайся на бесплатную консультацию. Есть такое понятие, как балямакы. Это ответственность за знания, которые ты получил. Если вы их не используете на практике, не работаете с этим, не применяете в жизни, то на чаше весов это запишется как долг. И он более весомее, чем денежный долг. Тебе кажется, что постоянно мало знаешь, что нужно еще обучиться, и ты постоянно откладываешь практику.
постоянно есть зацепки за мужа, за детей, еще не время, еще мало знаю, приходите ко мне на личное наставничество, чтобы из теории переходить на практику. Записывайся на разбор. Тағдырыңды қабылдау қиын ба? Маска киіп өмірінде шынайылық жоқ па? Мен осыдан өзім өтіп 5 жыл терең депрессияда болдым. Тағдырымды қабылдамадым, қиналдым. Алланың қалауымен және тәуекел етудің арқасында жаңа өмір бастадым. Қазіргі кезде 300-ден астам ханымдарға көмек беріп, осы жолдан шығуға көмектестім. Егер сізде осындай қиындықтар болып жатса, сізді тегін диагностикаға шақырамын. Өмірдің жаңа парағына шығуға уақыт келді. Құтқарушы адамдар өмірден ерте кетеді. Егер де сіз жоқ деп айта алмасаңыз, қоршаған ортадан қолдау күтсеңіз, өзіңіздің қалауларыңызды сырып тастап, басқа адамдардың проблемаларын шешіп жүгірсеңіз, егер де бұл сөздер сіз үшін таныс болса, онда сізді құтқару керек. Мен де осы жолдан өттім. Осы саланы терең 2 жылда зерттедім. 100 ханымға консультация жүргіздім. Олар өздерін бағалап, қабылдап, жақсы көріп үйренді. Егер сізде осындай өміріңізде қиыншылықтар тап болып жатсаңыз, онда тегін диагностикаға жазылыңыз. Егер де сіз сауаптамал жасап, айына жоқ дегенде 500-ден жоғары табыс тапқыңыз келсе, бұл видео сіздерге арналады. Мен Раушан Хаджам 5 жыл бойы осы салада 3000-нан жоғары адамға хижама жасап, 30 шәкірт тәрбиеледім. Осы кәсіптің арқасында үлкен орталық ашып жатырмын. Егер де сіз 7 күннің ішінде осы кәсіпті меңгергіңіз келсе, сізді тегін консультацияға шақырамын, және де осы күнге дейінгі тәжірибемен тегін бөлісетін боламын. Біз енді осы уақытқа дейін барлық инструменттерді бердік, өнімдерін дайындадық. Қазір немен жұмыс жасап жатырмыз? Стористарды прогревать ету, дұрыс прогревать ету, қалай өзіңді, өзінің өніміңнің құндылығын аша алу жағын қарап жатырмыз. Соны үйретіп жатырмыз қазір ханымдарға. Яғни ертеңнен бастап бізде самый важный күндер басталады ғой. Яғни бізде дайындық жүріп жатыр қазір. Біз қиындықтармен кездессек те институт жұмыс жасап жатырмыз. Қайта жұмыс жасап жатырмыз. Жеке жұмыс жасап жатырмыз. Бір ханыммен бірнеше сағат бойы жұмыс жасап жатырмыз. Но иншаллах ертеңнен бастап ол ханымдар не істейді? Өздерінің бірінші ақшаларын табуға бисмиллах деп таңнан бастайды. Біздің берген техникаларды қолданады. Осылай жұмыс жасаймыз. Сенімділік пайда болды определенно. И вот как со страхами, с выгодами и проработалось, получается, больше спокойствие пришло, скажем так. Любой нәрсеге спокойно қарайтын болыппын. И, соответственно, тәуекел етіп, все равно бір ішімде сезім бар, что типа все будет хорошо деген сияқты. И даже уверенность не только во мне, а вот именно в продукте, который я придумала, скажем так, да, готовлю. Сол нәрседе де өзімде бір сенімділік бар, что это прям классная вещь, что это можно быть, что он может быть прям мега полезным деп.